Шымкент қаласында пробация есебінде тұрған 300-ге жуық жас бар. Аталған көрсеткішті өткен жылмен салыстырғанда 162-ге қысқарған. Жастықпен от басқандарды бақылауда ұстап, қоғамдық өмірге бейімдеу жыл санап, қарқынды түрде жүргізілуде. Осылай деген мамандар тізімде тұрған азаматтардың басын қосып, салауатты өмір салтын насихаттау мақсатында кіші футболдан жарыс ұйымдастырды. Толығырақ алдағы бейнесюжетте. Әрбір дені сау ұрпақ болашақтың жемісі. Оларды өмірге бейімдеу, тәрбиелеу, талбесіктен басталатын анық. Алайда жастайынан тезге түспей от басып жатқандарда жоқ емес. Қазіргі таңда мегаполисте түрлі жағдаймен темір торға тоқтылып, шартты түрде жазасын өтеп жүрген 14 пен 29 жас аралығындағы 291 азамат болса, әзірге олардың 170-ке жуығы жұмыспен қамтылған, сонымен қатар 100-ден астамы толықтай жазасынан құтылған. Аталған оң нәтиженің көлемін арттырып, салауатты ұрпақ қалыптастыру негізінде Шымкент қалалық жастар ресурстық орталығының ұйытқы болуымен кіші футболдан жарыс шымылдығын тұрды. Пробация есебінде тұрған жастарымыз бойынша қазіргі таңда жастар ресурсы орталығының мамандары тікелей жұмыс атқаруда, психологиялық көмек көрсетуде және де басқа сан түрлі үйірмелерге қатыстырып, сол жастарымызды қазіргі таңда салауатты ұрпақ жобасы аясында өздерінің спортқа баулу бойынша бұқаралық спортты дамыту мақсатында осы іс-шарамыз ұйымдастырылды. Я биыл осы жастар ресурстық орталығының бастамасымен бұл шарамыз биыл бірінші рет орын алуда. Алдағы уақытта бұл әлі жалғасын табады. Әр аудан бойынша 50 шақты жастарымыз жұмыспен қамтылған. Яғни алғашқы қоғамдық жұмыс бойынша, жаңағы атаулы жұмыстар бойынша қазір таңда жұмыс атқаруда. Тіркеуде тұрған азаматтардың ішінде түрлі тағдырлар, тіпті студенттер де бар. Оларға психологиялық, ақпараттық, құқықтық жұмыспен қамту, отбасы құндылықтарын дәріптеу және әлеуметтік көмектер көрсетілуде. Салдарынан жазасын толықтай өтіп босатылғандардың ішінде қайта қателіктерін қайталайтындардың саны соңғы жылдар азайған. Пробация, қалалық пробация қызметінде есепте тұрған сотталған азаматтарға бүгінгі іс-шара өткізіліп жатыр. Кіші футбол. Біздің мақсатымыз сотталған азаматтарды жаңағы неге қайта қылмысқа жол бермеудің алдын алу мақсатта алдағы уақытта осы іс-шаралар жалғасуда болады. Қазіргі таңда мынау сотталған азаматтарға қылмыстың алдын мақсаттары жұмыстары жүргізілуде. Оларға жаңа әлеуметтік көмек көрсетіледі. Тиісті өзіміздің жаңағы жұмыстарымыз жүргізіліп, қылмыстың алдын мақсаттарын тоқтатпауға қызметкерлер жұмысты жасап жатыр қазіргі таңда. Жарысқа мегаполистің 4 ауданнан 4 команда құрылып, ойынды қыздыра түсті. Сайыс соңында топ жарғандар және үздік ойын көрсеткендерге арнайы алғыс хаттар мен кубоктар табысталмақ. Мақсат Тоқсанбай, Жансерік Сұлтанбек, Айға қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.